Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен Мақсат Ларыш және де Games Production арнасы. Бүгін біз осы қазақ ютуберлерінің ең мықтыларын көрсететін боламыз. Яғни екеуі сол қазақ ютуберлері төбелесетін болады. Ал біріншісінен кеттік. Бәріңе таныс Супер Кигач 4 арнасы. Бұл арнада 61 900, жоқ, 62 000 деп жазушы деп айтылады. Бұл арналадан сіздер ойынға ғана видео көре аласыздар. Күшті видео көресіз. Clash of Clansқа видео түсіреді. GTA 5 осындай ойындарды түсіретін болады. Алдыңғы уақытта бұл ағамызға 100 миллион подписчик жинап берейік, достар. Көп адам біле бермейтін Алик Kz арнасы. Бұл арна деген менің өзімнің осы арнаны өте қатты жақсы көремін. Бұл арнада қазірше 143 500 жазылушысы бар. Бұл жерде GTA 5 ойыны. Егер осы видеоны қазір көріп жатқан, осы жарты сағат өткен адамдар болатын болса, бұл адам ковбойлар өмірін түсіріп жатыр. Қазірге мта түсіреді, GTA түсіреді, орман ойын түсірген. Осы арнаға жазылыңыздар, достар, ең сүйікті арнам бұл. Ал енді үшінші орында тұрған ең мықты арнамызды көрсететін боламыз. Е-ху, достар, ең мықты арнамыз ол Пазлға жазыл. Бұл арнада да 265 000 жазылушысы бар. Бұл арнада да сіздер не көре алатындарыңызды айтайын ба? Ондай болса, кідірте тұрыңыздар. Бұл арнада таңғажайып ғимараттар, қызықты мәліметтер көре аласыздар. Сонымен қатар өзге замандан бұрынғы кездегі адамдарды да көре аласыздар, достар. Екіншісінде де солай, дәл осындай арна, достар. Бүгінгі видео осы, достар. Егер видео ұнаса, лайк басып, арнаға жазыламыз. Сіздермен болған Games Production арнасы.